Оралда қала күні мерекесіне орай велошеру өтті. Теннис орталығынан басталған шараға 2000-дай велошабандоз қатысты. Олар 10 шақырымдай қашықтықты еңсеріп, Атаян атындағы стадионда мәресізігін кесті. Марапаттау рәсімі барысында қатысушылардың жейделеріндегі реттік нөмірлер бойынша лотерея ойнатылды. Қала күні қарсаңында ұйымдастырылған түрлі сайыстан көршілес облыстар мен ресейлік спортшылар да қалыс қалмады. Велосипедті тақымдағандар қатарында олимпиада чемпионы Данияр Елеусінов пен қола жүлдегер Екатерина Ларионова да бар. Бұқаралық шарада жеңімпаз атанған оралдықтарға олимпиада чемпионының қолтаңбасы қойылған бокс қолғаптары мен велосипедтер табысталды. Бір және қала күнімен жерлестерімді, оралдықтарды, барша оралдықтарды шын жүректен құттықтаймын. Енді бүгінгі велошеру өтіп жатыр, өте жақсы, сауатты өмір салтын жүргізудің бір идеясы, әдісі деп есептеймін. Енді жұрт болып қатысып жатыр. Енді бұл спортты насихаттау, сауатты өмір салтын насихаттау өте дұрыс деп ойлаймын. Осы қала күнінің қарсаңында осындай велошеруге қатысып жатырмыз. Бірінші рет қатысып жатырмын осындай велошеруге Оралда. Сондықтан да өте қуаныштымын.